Қауіпті кәсіптер мен мамандық иелері, қауіпті заттармен жұмыс істейтіндер мен қоғамдық тамақтандыру саласы қызметкерлері жыл сайын медициналық тексеруден өтуге міндетті. Қазақмыс компаниясының өндіріс ошағында жұмыс істейтін мамандарды медициналық тексеру басталып та кетті. Ол маусым айына дейін жалғасады. Біз жалпы сырқаттарды жұмысшының денсаулығына төніп тұрған қауіпті кәсіби аурулардың бастапқы белгісін анықтап аламыз. Содан соң профтополог маманға жібереміз. Ол консультация беріп, емделетіндерді әртүрлі топтарға бөледі. Кімді сауықтыру керектігін, кімді бассейнге, кімді шипажай курорттарға емдеу қажеттігін белгілейміз. Кімдерді комиссияға жіберетінде біздің тарапымыздан анықталады. Жұмыс беруші ауыр, зиянды жұмыста істейтін және қауіпті жағдайда жұмысшыларды өз қаржысы есебінен Қазақстан Республикасының заңында бекітілген тәртіп бойынша кезең-кезеңмен медициналық тексеруден өткізіп тұруды ұйымдастыруға міндетті. Қазақстан Республикасының еңбек кодексі 312 бап 1 тармақ. Қызметкерлердің медициналық тексеруге қатысты көзқарасы әртүрлі. Жыл сайын медициналық тексеруден өткізу қажет пе? Қалай ойлайсыз? Жоқ. Неге? Егер бір жерім ауырса, өзім де барам ғой. Сіздің бойыңыздан қандай сырқат табылды? Иә, сырқатым бар екен. Бір жеріңіз ауыра ма? Өкпем қабынған. Мұны осы медициналық тексеру барысында анықтады ма? Иә, міне, флюорография жасадым. Тұншығамыз, силикоз. Қазір дәрігерлер емдеу сауықтыру мақсатында ем жасап береді. Медициналық тексеру қажет. Біз жыл сайын өтіп отырамыз. Меніңше бұл өте қажет дүние. Өз денсаулығың жайлы білгім келеді әрине. Дәрігерлер сырқатты дер кезінде анықтау арқылы қауіпті ауру мен мезгілсіз өлімнің алдын алуға болатындығын тағы да ескертеді. Сондықтан дер кезінде медициналық тексеруден өтіп отырыңыздар.